16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Біз Сауд Арабия Корольдігі ақпарат және мәдениет министрлігі шақырған әлемдегі 70-ден аса бұқаралық ақпарат құралдарымен бірге Арафатта орналасқан орталыққа келдік. Ең алғашқы айта кететіні, әрбір маманға дәл осындай бейджіктарды берді. Арнайы коды бар, дәл осы кодпен әр адамды бір-бірден тексереді және әрбір қолдың саусақ ізі бекітілген. Дәл осы құжатыңыз болмаса, сіз ішке кіре алмайсыз. Ал жоғалтып қойған жағдайда кінә өзіңізден. Ал енді осы орталық жайлы толықтай сіздерге түсіндіріп өтейін. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, бақылап отырыңыздар. Біз дәл қазір Сауд Арабия Корольдігі ақпарат және мәдениет министрлігінің шақыртуымен келген әлемдік бақ өкілдерімен бірге дәл қазір Арафат жазығында орналасқан аулаға келдік. Бұл жерде 70-ден астам телеарнаның өкілдері, сондай-ақ газет, журнал, сондай-ақ веб-сайттарда журналистермен қатар отырмыз. Бұл жерде журналистерге жақсы жағдай жасалған екен. Мына компьютерде керек десеңіз қазақ тіліне дейін орнатып қойған. Кез келген тілде ақпаратыңызды жазып, интернетін қосып қойған, керекті материалыңызды жіберуге де мүмкіндіктер бар екен. Қазіргі таңда түннің жарымы болса да журналистер әлі өріп жүр. Олар тездетіп барынша ақпаратты жеткізуге тырысуда. Бүгіннен басталған бұл сапар ертеңге қажылық аяқталғанға дейін жалғасады. Енді сіздерге басқа да бөлімдерді таныстырып өтейін. Жүріңіздер. Ендігі баратын нүктеміз мына жақта. Мына сырттың өзінде көптеген техникалар тұр. Міне қараңыздар. Спутниктер. Бұл дегеніміз телеарналардың тікелей эфирге шығатын мүмкіндігі бар дегенді білдіреді. Бұл Саудия хабар тарататын арнасы екен. Сыртында жазылып тұр әне. Ал енді іште студиялар болу керек. Сол студиялармен таныстырамыз. Жүріңіздер. Міне мына бөлме. Бұл бөлмеде журналистерге арналған бөлме. Интернет, компьютер бар. Барлығы бар. Керек десеңіз, кітаптарға дейін қойып қойған. Бұл бөлмеде жаңағы біздің алғашқы кірген бөлмеміз сияқты бөлмеде. Бұл бөлменің бір артықшылығы, міне, принтерлер бар, факстар бар. Сол арқылы құжаттарын шығаруға, факс жіберуге, алуға болады екен. Кеттік мына жаққа барайық. Біз Арафат жазығында орналасқан мына көп қабатты ғимараттың үстіне шықтық. Бұл жаңа астында интернет қосылған, хабар таратуға арналған бөлменің үсті. Енді бұл жерде, көрсеңіздер, телеарналар өздерінің тікелей эфирлерін жалғастырып жатыр. Енді студияларда, аппараттарда барлық жағдай осында жасалған екен. Қажылық бойы осы жерде журналистер ақпарат таратады, тікелей эфирлер 24 сағат бойы жүріп отырады екен. Міне жақта шағын студия бар. Бұл студияда арнайы қонақтарды шақыртып, білімді, білікті имамдар осы жерде уағыз насихаттарын айтады екен. Міне мына жақта студия орналасқан екен. Жан-жағы әйнек. Бұл жердегі мешіт Намира мешіт деп аталады. Бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам уағыз айтқан, дауға жасаған. Қажылар келген кезде барлығы осы жерден анық көрінеді екен. Мына мешіттің әдемілігі сондай, түн ішінде тіпті құлпырып кетеді екен, үлкен мешіт екен. Дәл сол мешіттің фонында шағын ғана бөлмеде осындай үш адам отыратындай, сұхбат құратындай студия жасаған екен. Камералары барлығы сақадай сай тұр. Тек қана батырмасын басып қосса болды. Бүгін Зүлхиджа айының 8-і, қажылардың барлығы Мина шатырларында, Мина жазығында орналасқан бір күн алдын ала тынығады. Тыныққандағы негізгі мақсат пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уассалам сүннеті. Және ертесі күнгі дұға күні деп аталады, Арафа күні. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам қажылық ол Арафат деген. Арафат түскі уақыттан ақшамның уақытына дейін дұға жасайтын уақыт. Тіпті сол дұға жасайтын уақыттың маңыздылығы жоғары болғандықтан да түстегі бесін мен аср намазын қосып оқып алады қажылар. Ойларын басқа нәрсеге
алаңдатпау үшін, уақытын бөлмеу үшін, міне сондай маңызды құлшылық дәл осы жерде жасалады. Бұл Арафат жазғы деп аталады. Ал мына көрініп тұрған Намира мешіті, пайғамбар мұсаллаллаху алейхи уассалам осы мешітте дәл осы жерде уағыз айтқан, уағыз жасаған, Арафатта осы жерде болған. Ал енді мына студия сол қажылардың келіп кеткенін, жалпы қажылықтың артықшылығы, Арафат күнінің ерекшелігі, жалпы қажылыққа байланысты одан да басқа да өзекті тақырыптарды қамтитын имамдарды шақырып, уағыз айтатын тамаша студия екен. Бұл жерде көрдік, енді келесі тағы басқа да бөлімдерді көрейік. Қандай жағдай жасалған екен? Қызық, студиялар көп. Табыр студияға келдік, жаңағы ақ еді, мынау көп жасыл студия. Бұл жерде де дайындықтар жүріп жатыр. Енді бұл жерде тікелей эфир болғалы жатыр жақын арада. Енді бұл Саудия бір деген телеканал екен. Астында, үстінде, жан-жағында үздіксіз бірінен бірі іліп алып кетіп журналистер тікелей эфирге шығып ақпараттар беріп жатыр. Енді осы бір жылына бір болатын қажылық соған үлкен дайындықпен келгенін көрсетеді. Ақпарат және мәдениет министрлігі және қажылық бөлімінің мамандары кешегі өткен жиында көптеген дайындық жұмыстарының бар екенін айтқан еді. Қарап отыратын болсақ, бұл жерге денсаулық сақтау министрлігі, төтенше жағдайлар министрлігі, сондай қауіпсіздік министрлігі, тағы да бірнеше министрліктер өздерінің шатырларында жайғасты. Вертолеттары бар, жеңіл көліктері бар, мотоциклдері бар, сол сияқты телеарналары өздерінің тікелей эфирге шығатын құрылғыларымен толықтай қамтамасыз етілген екен. Біздің елімізден де қажылар келді. 2,5 қажы қазіргі таңда Мина жазығында, Алла қаласа ертең осы жерге оралады. Бізде асыларына телеарнасы дәл осы жерден қанша қажының келгендігі, жалпы қалай өтіп жатқандығы жайында ақпараттар беріп отырмыз. Ал енді сол ақпараттарды тарататын орталықтар жайында осы шағын ғана бейне сюжетімізді дайындап отырмыз. Жалпы қажылыққа, қажылықтың дұрыс насихатталуына қаншалықты көңіл бөлінеді, басқа елдер қаншалықты дұрыс ақпаратты алады деген сұраққа біз өзіміз жауап тапқандай болдық. Себебі қаншалаған техникалардың жұмылдырылғанына өзіміз куә болдық. Телеканалдар, телеарналар үздіксіз жұмыс істеп келе жатыр. Тіпті керек десеңіз, қолына дәл осындай шағын камерасын алған норвегиялық азаматпен де таныстық. Ол өзі оператор, өзі журналист. Камерасын штативпен қойып, мәліметтерін беріп, сюжеттерін жасап жүр. Барынша қажылық кезінде өзіңізге ыңғайлы камералармен, өзіңізге ыңғайлы штативпен, өзіңізге ыңғайлы жарықтармен келген өте ыңғайлы. Себебі дәл осындай халде, міне қараңыз, екі ақматада, Рида мен Изарда жүрген кезде өзіңізге қиындық туғызбауыңыз керек. Жүріс тұрысыңызда, отырғанда, тұрғанда барлығына қолайлы, әрі тез-тез бейнебаян жасауға, тез-тез сюжет жасауға осындай шағын камералар ыңғайлы. Бізде оператор әрі журналист болып жүрміз. Дәл осындай шағын камерамызбен сюжеттерімізді дайындап жүрміз. Бүгінге осы, құрметті көрермендер, тағы да ақпараттармен бөлісеміз. Ал елімізден келген, барша әлемнен келген қажылардың құлшылығын Аллаһ тағала қабыл етсін дейміз.